Павлодарда тоғызқұмалақтан ерлер мен әйелдер арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионаты өтіп жатыр. Оған елдің 17 облысынан 130-ға жуық спортшы қатысуда. Олардың ішінде 5 еңбек сіңірген спорт шебері, 23 спорт шебері және 74 спорт шеберіне үміткер бар. Үздіктер Rapid және Blitz турнирлерінде таңдалады. Әр номинация бойынша алтын және күміс жүлдеге қол жеткізгендер сәуір айында Түркияда өтетін әлем чемпионатына жолдама алады. Жарыс қорытындысы 25 қаңтар күні белгілі болады. 9-балаққа 6-шы сыныбымнан бері қатысып жүрмін. 11 жасымнан. 9-балақ өте қызықты, тартысты ойын болғандықтан мен осы ойынды жалғастырып келе жатырмын. 9-балақта қарсыластарым өте көп. Сол үшін дамудамын. Жақында Моңғолияда 2023 жылы өткен жарыста Азия чемпионы атандым. Қазақстаннан 3-ші орын алған жетістігім бар. Мына жарыс өзіне дәрежесіне жетіп отыр. Биік жерге жетіп отыр. Енді мына бірінші, екінші орын алған балдар бізде Rapid пен Blitz пен чемпионат әлем чемпионатында өзіміздің атымызды, еліміздің атынан ойнайды. Турцияда, Стамбулда. Соған жолдама алады.